Бердібек Сапарбаев барлық әлеуметтік желіні өзі бақылап отырады. Бүгін қала әкімі Ілияс Испановтың есеп беру кездесуіне қатысқан облыс басшысы қала жолдары мен тазалыққа жауапты басшыларды тыңдады. Мәселен, Сәңкібай Батыр даңғылы мен қаланың ескі бөлігіндегі зауыт, Краснощеков және Бейбітшілік көшелерінің суреттерін көрсетіп, жөндеу жоспарларын сұрады. Алдағы уақытта Сәңкібай Батыр көшесі кеңейтілуі мүмкін, ал қала көшелеріндегі ой шұңқырлар әзірге тастармен жамалып, жүргізушілердің кедергісіз жүруіне жағдай жасалады. Негізгі құрылыс жұмыстарына биыл 1,9 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаржыға 50 көше жөнделеді. Жетеуі өткен жылы басталып, аяқталмай қалған нысандар. 34-ті орташа жөндеу. Сонымен қатар, өткен жылы айтылып, биыл іске асырылатын суағар жүйесінің құрылысы Батыс ауданынан басталады. Материалдарды сатып алды, басталып, бірақ ауырай болысын ауырайыз тұптап қолдан, ол батыс өте оданда. Екіншісін жобасы қазір шықты. Сәңкібай Батырдан ұлын бойындағы канал басқа проектілер жоғын 11-ші 12-ші микрорайон бойынша қазір уақытта экспертизада жатыр. Биылғы жылы жылы қолтырғаны есептегенде қанша шақырым жерде бізді белгілеп қосамыз? Жалпы алғанда қазір 16 жоба бар бізде. 16 жоба жасалып жатыр, оның біреу экспертизасы бар. Қаншасы басталады биыл? Биылға төртеуі басталып отыр деп бастап басып шықты. Әлеуметтік желілердегі арыз шағымды тағы бір шолып шыққан облыс әкімі көше жарықтандыру мәселесінің бір ізге түспегенін айтты. Тіпті өткен жылы диодты шамдарға ауыстырылған Кеңес Нокин даңғылындағы бағаналардың кейбірі түнде іске қосылмайды. Жиын кезінде қаладағы көше тазалығы мәселесі де айтылды. Жалпы былтырға қарағанда биыл көшенің суы аз, оны ауа райында байланысты, сосын машинаны қолдануымыз да аз болды. Сосын қазір жерге қосалу үшін қанша қар шығады? Биыл 700 кубометр қар шығады. 700 кубометр. Былтыр қанша шығады? Былтыр 1 миллион үстіне шығады. Вот этому магазину совместно с конкурсным управляющим надо дать это самое поручение, чтобы они следили за этим. Наверное, это мусор этого магазина. Бұл бағыттағы жұмыстар үшін қалалық әкімдік техниканы жаңартуды жөн көрген. Биыл 1,2 миллиард теңгеге 85 техника сатып алынады. Сонымен қатар көшелерге тағы 345 евро контейнер қойылады. Есеп беру кезінде қала әкімі Ілияс Испанов өндіріс, ауыл шаруашылығы мен шағын және орта бизнестің дамуы туралы айтты. Өсім бар, тапсырма орындалып жатыр. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 2017 жылдың 1-ші тоқсанында 90 қорытындысы бойынша 30 кәсіпорын жалпы көлемі 1 миллиард 200 миллион тұратын мемлекеттік қолдауға ие болды. Соның арқасында 1031 жұмыс орны сақталып, 145 жұмыс орны қосымша ашылды. Есеп беруде сұрақ қоюға да мүмкіндік берілді. Қала тұрғыны Көшкінбай Ахметов Алаш орданың 100 жылдығына арналған шаралар туралы сұрады. Көшенің атын берді, сол жоспарға берді. Ал енді қалған жоспарлардың бәрі облыста әкімшіліктің іс-шарасы бар. Мәдениет басқармасының көрсетілген іс-шарадағы тізімге байланысты біз ол жұмыстарды жүргіземіз. Алтынай Сағындықова, Жасұлан Жұбай, Тәулік.